Ауа райының қолайсығына байланысты еліміздің біраз бөлігінде жолдар жабылды. Атап айтқанда қазір Нұр-Сұлтан қаласынан шығатын жолдардың барлығына дерлік шектеу қойылды. Ақмола, Қарағанды және Павлодар облыстарында да осыған ұқсас жағдай орын алды. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Ерейментау, Шідерті, Нұр-Сұлтан, Қабанбай Батыр, Киевка, Теміртау сияқты бағыттарға көліктер жіберілмейді. Облыстық және жергілікті маңызы бар жолдарда қозғалысқа тыйым салынған. Анық-қанығын Қазавтожол компаниясының ресми сайтынан не байланс орталығынан білуге болады. Ал Шығыс Қазақстанда мұздан келер қауіптің алдын алып тұрғындарды сақтыққа шақыру үшін оқу жаттығу өтті. Оның өз себебі де бар. Өйткені күн жылынып келе жатқан біле тұра қатерді ескермей мұз бетіне шығатындар бар. Негізінен балалар мен балықшылар ескертулерді қаперге лебермейді. Тіпті мұздың жұқа екенін елемей су қоймаларының үстінен көлікпен өтуге бел байлайтындар да көп. Мәселен, осы қыста бір автокөліктің суға кеткені туралы ресми деректер келген болатын. Ал бір ресми ақпараттар мұндай оқиға жалғыз еместігін айтады. Тілші әңгімелесін. Көктемде мұздан келер қауіп көп, сондықтан төтенше жағдайлар қызметі осындай кезде арнайы оқу жаттығу шараларын өткізуді жөн санаған екен. Бүгінгі сценарий бойынша мұз үстінде ойнап жүрген жасөспірім аяқ астынан өзеннің қақ ортасына қалай топ болғанын өзі де байқамай қалады. Абырой болғанда құтқарушылар дер кезінде жетіп оны ажал тырнағынан аман есен алып қалды. Айта кету керек, құтқарушыларға осындай жағдайға тап болған адамды құтқарып үлгеру үшін санаулы минуттар ғана беріледі. Адам тұрған мұзға жету үшін қайықпен қатар мынадай шана іспетті құтқару тақтайшалары да қолданылады. Бұл мұз тым жұқа болған кезде пайдаланатын әдіс. Жағадағы мұз бір қарағанда қалың әрі қауіпсіз көрінеді. Алайда бұл алдамшы құбылыс дейді мамандар. Шын мәнінде ол нағыз қатердің өзі. Мұз бөлініп кеткен жағдайын елемей қалады балалар. Ол мұз ағыс бойымен төмен алып кетеді, кейде ағыспен ортасына алып кетеді. Ең кеңесім көктем айларында мұздың бетіне жоламауға кеңес беремін. Өйткені мұз күн жылынған сайын жұқара береді. Сергей Мартьянов бұл салада 40 жыл жұмыс істеп жүр. Ол тіпті мұз үстінде тәуекелге жанын тіккен жүздеген адамды құтқарған екен. Они же по одному в основном не катаются. Вот сегодня жалғыз жарым шықса бір көрім. Кейде мұз бетіне бір топ адам бірақ шығып алады. Осы Өскеменде Перметина көшесі тұсында одан кейін Үлбінің Ертіске құяр жеріндегі мұз бетіне жиналатындар көп. Көктемгі демалыс басталысымен балалар да қаптайды. Түрлі қайғылы жағдайларға куә болдым. Мәселен, ағалы қарындасты 7-8 жас шамасындағы бүлдіршіндер осылай қапыда мерт болған еді. Жалпы қазіргі күні балық аулауға болатын 84 мұз айдыны белгіленген. Ал мұз үстімен көлікпен өтуге болатын бір ғана өткел ресми бекітілген. Ол Күршім ауданындағы Қызылту өткелі. Мұз жөнінде мынаны білу керек дейді мамандар. Көлікпен мұздың үстінен өту үшін оның қалыңдығы 30 сантиметрден, жаяу адам шығу үшін 10 сантиметрден кем болмауы тиіс. Ал ең абзалы осындай маусымда қатер көзіне жоламаған жөн. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, Хабар 24.